президент Мәскеуге сапар барысында Ресей үкіметінің төрағасы Михаил Мишустинмен кездесті. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Ресей арасындағы екі жақты ынтымақтастықтың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Оның айтуынша, екі елдің қарым-қатынастары сауда-экономикалық салада айтарлықтай жетістіктерге жеткен. Былтыр алыс-беріс 24 миллиард доллардан асты. Биыл бұл көрсеткіш тағы артады деп болжанып отыр. Кездесуде тараптар қол жеткізген уағдаластықтар бойынша пікір алмасып, екі ел арасындағы маңызды мәселелерді талқылады. Француздық алып компаниялар Қазақстанға келуі мүмкін. Әсіресе, энергетика саласында ықпалдастыққа дайын, олардың бірқатарымен бүгін ертең мемлекет басшысы кездеседі. Мәскеуден кейін Қасым-Жомарт Тоқаев Парижге ресми сапарымен барды. Екі ел арасындағы қандай келіссөздер жасалмақ? Асима Нұрбайқызы тарқатсын. Кәрі құрлықтағы Париж, Орталық Азиядағы Астана, екеуінің арасы тым алшақ, бірақ байланыста бұл ғашықтық кедергі емес, бұрыннан сенімді серіктес. Алыс-беріс, барыс-келіс кідірген емес. Былтырғы өзара тауар айналым 3 миллиард долларға жетті. Биылғы меже одан да асқал тұр, 8 айдың салыстырмалы қорытындысы 80%-ға таяды. Сарапшылары президенттің осы сапар аясында тағы бірқатар келіссөз жасалады деген болжам айтып отыр. Геосаяси жағдайдың шиеленіскен кезінде, тұрақсыздық кезінде Франция өзі үшін тұрақты, сенімді серіктестерді іздейді. Қазақстанды тура осылай тұрақты, сенімді серіктес ретінде қабылдайды. Сол үшін Қазақстанға өзінің тауарларды таситын баламалы маршруттарды дамытуға көмектесуге дайын. Энергия жаһан жұртын тығырыққа тірегелі тұрған қауіптің бір осы. Электр қуатының жетіспеушілігі бізде де бар. Оған ерте қамданбаса болмайды. Француздық компаниялар осы бағытта ықпалдасуға бейіл. Жасыл энергетика мен атом энергетикасы екеуіне де ұсыныстары дайын. 19 атом электр станциясы, 58 ядролық реакторы бар елде тұрамын. Бұл станциялар тура біздің қасымызда тұр. Олар қауіпсіз, жұмысына күмән жоқ. Бастысы қалдықтардың қоршаған ортаға таралмауын қамтамасыз етіп тұр. Тағы бір күрделі проблема логистикалық тізбектердің үзілуі. Европа мен Азия арасын жалғайтын жаңа жолдар керек. Франция қарым-қатынасқа қарқын берсек деп отыр. Сапар аясында осы бағытта да шешімдер қабылдануы мүмкін. Жалпы Қазақстанда француз компанияларының саны 170-тен асады. Бұл үлкен көрсеткіш. Жаһандық қиындықтарға қарамастан Франция Қазақстанмен байланысты тоқтатпайды. Керісінше, әлемге әйгілі алпауыт кәсіпорындар біздің елге қомақты қаражат құюға дайын. Тек қай салаларға басымдық беріп, қандай бағытта бірлесе дамуға келісетінін бүгін екі ел басшылары уағдаласпақ. Сәлден кейін Тоқаевтың Франция президенті Макронмен кездесуі басталады. Асима Нұрбайқызы, Жасұлан Жақсай, Қуаныш Нұрхаев, президент телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы Париж. Премьер-министр Алихан Смайлов ArcelorMittal компаниясының тімді бойынша вице-президенті Виджай Гоялмен кездесті. Үкімет басшысы кәсіпорында еңбек қауіпсіздігінің төмендігін және оның экологияға келтіретін зардабы орасан екенін айтты. Әрі өндірісті жаңғыртуға бағытталатын инвестициялар көлемі жеткіліксіз. Сондықтан премьер жағдайды түзету үшін түбегейлі шаралар қабылдауды талап етті. Екібастұз қаласындағы көп қабатты 17 үй мен 5 әлеуметтік нысанға жылу әлі берілген жоқ. Жөндеу жұмыстары магистральдың негізгі ақау шыққан жерінде жүріп жатыр. Күрделі тора болғандықтан бұл жердегі құбылыстар тұтас күйінде ауыстырылады. 140 адам мен 30-дан аса техника тәулік бойы тоқтаусыз жұмыс істеп тұр. Стратегиялық нысан басшылығы Екібастұз қаласын жылусыз қалдырған ақау желіде пайда болды. Соның салдарынан қазандықтар жұмысын тоқтатты деп мәлімдеген. Ал станцияда тексеруді бастаған өкілетті орган кәсіпорында да ақау болғанын анықтады. В целом нарушение все равно технологическое на ТЭЦ было. Жалпы жылу электр орталығында технологиялық ақау болған. Салдарының қазандықтарының біреуі тесіліп, тоқтап қалды. Соған байланысты біз тексеру жүргізіп жатырмыз. Бұл жөнінде кәсіпорын басшылығын ресми түрде ескерттік. Алдағы 10 күн ішінде нәтижесін жариялаймыз. Ал Астанада апатқа байланысты 230-дан астам үй газсыз қалды. Бұл туралы Қазтрансгаз аймақ компаниясы хабарлады. Онда Көктал 1 шағын ауданда диаметрі 225 мм болатын газ құбырына зақым келгені жазылған. Салдарынан газ беру тоқтап, 230-дан астам абонент көгілдір отынсыз қалған. Десе де қазір апаттық жөндеу жұмыстары аяқталды. Қауіпсіздік мақсатында мамандар әр үйді аралап жүр. Көгілдір отын газ бұрандалары жабық тұрғанына көз жеткізгеннен кейін ғана қайта беріліп жатыр.
Кеше кешкілік еліміздің жеті өңірінде көлік қозғалысы шектелді. Шығыс Қазақстан, Абай және Павлодар облыстарында аязға байланысты жүк және қоғамдық көліктер үшін жолдар жабылды. Жетісу облысында Үшарал қаласынан Абай облысына дейінгі жерде көлік қозғалысы шектелді. Ал Қарағанды облысында Қызылорда, Павлодар, Қалқаман, Баянауыл, Үміткер, Керней, Ботағара тасжолы және Қарағанды Аягөз Бұғаз бағыты арқылы жолға шығуға рұқсат етілмейді. Ақмола облысында Астана, Ерейментау, Шілдерті бағытында қозғалыс шектелді. Ал Түркістан облысында көктайғаққа байланысты Алматы, Ташкент, Термес жолы жабылды. Қазір республикалық маңыздағы жолдар ашық. Ұлттық арна қосылы болсын, трансляцияларды Қазспорт және Қазақстан телеарналарынан көре аласыздар. Ал әзірге айтарымыз осы, жүздескенше.